Апат айтып келмейт, төтен жағдайға төтіп берудің жалғы жолы бірлікпен сабырлық. Антымақ жарасқан академик Абдымұса Қуатбек ватындағы халықтар достығы университетінің ұжымы арыстықтарға барынша қолдау көрсетіп отыр. Қазір оқу орының басшылығы 60 адамға жатақана беріп, 3 мезгіл ыстық тамағымен қамтып отыр. Бірлік бар жерде тірлік бар. Академик Абдымұса Қуатбеков атындағы халықтар достығы университетінің ұжымы арыстықтарға 1 миллион теңге көлемінде бір күндік жалақыларын аударғанды. Сондай ұстаздар азаматтарды өз шаңырақтарына қонақ етуде. Бүгінде осы жерге міне кішігірім 50 адамдар, 50 семья келді. Соларға бәрін, жағдайын бәрін жасап жатырмыз. Қолымыздан келгенше, өзіміздің тарапымыздан. Тақласа қанша күн бұл жерде тұратынын білмейміз, бірақ қанша күн болса да көмегімізді көрсетеміз. Міне, 3 мезгіл тамақ беріп жатырмыз, гигиеналық бағанағы тараптардан киім, тамақ, анау-мынау барлығын жасап жатыр. Біздің бәрі ұжым жабылып жатыр әйтеуір. Қолымыздан келгенше көмегіміз тие берсін, Алла разы болсын. Ал жатақханаға 60 адам қоныстанған, олардың 19-ы жас балалар. Қазір арыстықтар үшін керек жарақтар мен ыстық тамақ жеткізілуде. Игілікке ел разы. Содан кеше 55-ші мектептіге паналады. Одан бүгін ол кісілер осы жаққа жіберді. Сөйтіп осы жерге орналасып отырып. Өте қорқыныш жағдай болды ол халық үшін. Бүгін тұпай-тұпай жаман емес, бәрі орнына келіп, Құдайға шүкір, кешеден бері халық жәрдем беріп, осы Шымқаланың тұрғындары бүкіл керек жарақты халыққа әкеп беріп отыр. Көп-көп рахмет. Университет ұжымы мұнан өзге 10-ға тарта отбасын өз қамқорлығын алып отыр. Туыстарын үйін паналап жүрген азаматтарға асауқат пен киім кешек үлестіруде. Халқымның артынан, барлық бағытынан рахмет айтам үлкен үлкен достық университетіне, ұжымына барлығына рахмет айтамын. Басымды иіп, міне продуктымызды бәріміз алып отырық. Көмегімді беремін, келіңіздер деп бізді осы жаққа шақырды. Халықтың артынан осы Арыс қаласының жұртынан барлығынан рахмет айтамын. Көп-көп көрсеткендеріне көмекті алдық бүгін. Рахметімді айтамын сол үшін. Білім ордасының ерікті жастары да қамқорлықтан шет қалмаған. Оқиға орын алған күні Ақмешіттегі азаматтарға азық тасып қызмет көрсеткен. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Апаттан аман қалғандарға қамқорлық танытуда академик Абдымұса Қуатбеков атындағы Халықтар достығы университетінің ұжымы да жұдырықтай жұмылуда. Перизат Биназарқызы, Талғат Елеубеков, Ербол Махашев, Тұран Ньюс.